Ақтауда КСРО спорт шеберіне үміткер Баламұрат Ақшабаевтың жүлдесіне арналған дзюдодан республикалық ашық турнир өтті. Дәстүрлі турнир биыл 8-ші рет ұйымдастырылды. Спорттық бәсекеге еліміздің 9 облысы мен Қырғызстан, Өзбекстан елінің балуандары бақ сынады. Жастайынан спортқа құштар болған Баламұрат Ақшабаев 16 жасынан күреспен кәсіби түрде айналыса бастаған. Түрлі республикалық, халықаралық жарыстарда жүлде алған Баламұрат Ақшабаев КСРО спорт шеберіне үміткер дәрежесін алған. Өмірден жастай өткен балуан есімін ел жадынан шығармау үшін жылда жасөспірімдер арасында турнир ұйымдастырылады. Бұл үрдіс биыл да жаңылмады. Қара күшімен болу керек енді, ол әдісті үйрете қойған адам болмаған шығар, сол өзінің қара күшімен танылып, берісі Қазақстан, әрісі ол кезде одақ дейміз ғой, Совет одағының әртүрлі қалаларында күресіп, енді ол кезде қазіргідей заманмен енді мен қазір спортсмендерге баға беретіндей дәрежеде емеспін, дегенмен ол кезде союздың кезінде спорт шеберлігіне кандидаттық орындау дейтін оңай бола қойған жоқ. Турнир алғашқыда бейнеуде аудандық көлемде өткізіліп келген болатын. Уақыт өте жарыстың аясы кеңіп, қатысушылар саны артты. Биылғы турнирге елімізбен алыс жақын шетелден 11 команда құрамында 600-ден аста балуан қатысты. Былтырғымен салыстырғанда деңгей өте жоғары. Қазақстан Республикасының чемпион, Қазақстан спортшылары, қыздар қатысып жатыр осы жарысқа. Жылдан жылға біздің турниріміз өркенде өсіп келуде. Бүгінгі болған жарыстарда өте мықты-мықты балуандар әр облыстан командалар алып қойған. Бүгінгі белдесулер бастап кеткен, сол белдесулерден көрініп тұр. Жарыстың алғашқы күнде татами түріне 2000-2001 жылы туған спортшылар шықты. Бұл турнирде облыс намысын 5 аудан мен 2 қаланың спорт мектептерінің балуандары қорғады. Солардың бірі Маңғыстау ауданының спортшысы Азамат Ақылбаев. Өткен жылы дәл осы турнирде іріктеуден әрі асалмаған балуан биыл бабында келген 55 келіде жарыс жолына шығып, 2 белдесуде қарсыласынан басым түсті. Мен бірінші кездесуімде өзен балуанымен шықтым, оны оту әрине қиында болды. Енді соны отқаннан кейін екінші кездесуге жолдама алдым. Екінші кездесуімді оттым. Әрине қиында, мен өзім 50-ге салмақтан жақында түстім, 55-ке. Жасөспірімдер жарысының қорытындысында жалпы командалық бірінші орынға ақтаулық жас батыр спорт мектебінің балуандары шықты. Оңтүстік қазақстандық балуандар екінші, Атырау құрамасы жарысты үшінші болып аяқтады. Ақсындар табылды. Дүзелбай Нұрбай, Айнақ Парат.